Мен Қайрат Сібеков атындағы орта мектебінің 8-ші С сынып оқушысы Амангелді Дания. Мен жобамның атауы «Таза қала» сізден басталады. Абай атамыздың қазақ даласында өмір сүріп жатқан халқының толқындырған Абай ақын өз туған жерінде табиғатына деген ыстық лебіз махаббатын өзінің өлең жолдары арқылы өз туған жерімнің табиғаты мен экологиясы толғандырады. Біз табиғаттың өзін қайта түнететін ұрпақпыз. Бесқарағай жері шырайлы қарағаймен танымал. Мұндай қарағай менің өлкемде ғана өседі. Мен сонымен мақтанамын. Осындай табиғатты әсем көрікті жерлерді киелі жануарлардың санын азайтпай, оны әрі қарай дамытайық. Бірақ осы киелі орманды сақтап қалу жеңіл емес. Антропогендік фактордың өте көп жерлері бірақ сәтте жайқалып тұрған орманның тағдыры күрт өзгертеді. Ал оны қалпына келтіру ұзақ мерзімді уақытты талап етеді. Мына диаграммаға сүйенсек, адам отты абайсыз пайдалануы, сөндірілмеген темекі, аулау жанып жатқан сіріңке, шыны бөтелке тағы басқа себептерде өрттің арқасында алқапты жерлердің азаюда. Соған орай аудан аумағында 390,8 мың алқапты жерлерін қамтитын Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватта мемлекеттік мекемесі құрылды. Оның негізгі мақсаты өртке қарсы шараларды, қажетті шараларды жасау, ағаштарды кесу, зиян кестерден қорғау, мекемелермен өткізетін шаралар кешені. Өзім табиғатты қалай қорғай алам және інімен бауырларыма туған қасиетті жерін қалай көркейту туралы сұрақ қойып жүрдім. Осы сұрақты шешуге менің ұстазым көмектесті. Ол табиғатты танудың ең сенімді құралы бақылау мен тәжірибеден Галилео Галилейдің ақыл сөздерін айтты. Табиғатым аманатым, табиғатым тіршілігім ырысым, сенсіз менің тарылады тынысым. Биік тауларына қарасам, алшам басып түзеледі жүрісім. Сенсің менің тазалығым тұнығым, сенсіз менің үзіледі үмітім. Сен бар жерде жыр тұнады көңілге, сен бар кезде құлшынамын өмірге. О адамзат аялашы, қорғашы, өзің туып өскен ортаны, келе жатыр талай сәби өмірге, ең болмаса соның жайын ойлашы. Мен қазақпын, жылқы мінез қайсарлы, жақсы жаман айыратын байсалды. Туған жерім табиғатым деп бүгін асау тайын бар әлемге жар салды. Болашағы туралы ой қозғады. Егер де өсімдіктерді өсіруге жарамсыз болған кезде не болады? Дамыған елдерде завод және фабрикаларын шығаратын улы газдары экология және де адамдардың денсаулығына қауіпін келтіреді. Қалада тұратын отбасылардың балалары күнделікті осы улы газдармен демалады. Сондықтан олар астма және де аллергия ауруларымен ауруы жетелейді.